Бүгін халықаралық қарттар күні. Бұл аға ұрпақтың қоғам өміріне қосқан үлесіне шынайы ризашылық білдіретін күн. Өйткені қазыналық қарттарымыз жастық шағын еліміздің гүлденуі мен дамуына арнады. Олар осы қоғамның іргетасын қалап, тәуелсіздігіміздің баянды ету жолында тер төкті. Осынау игіліктердің бастауында тұрған 30 ардагер төл мерекесінде сый құрметке бөленді. Ардагерлеріміздің ақылы дария өмір өнеге, сондықтан оларға құрмет көрсету ұрпаққа міндет. Осы орайда Голден Қазақстан жастар қоғамдық бірлестігі мен қалалық ардагерлер кеңесі бірлесіп, кезінде әр саланың тізгінін ұстаған қарияларды ардақтады. Ақтастархан жайып, сый құрмет көрсетті, үлкендердің батасын алды. Ақсақалдарды Қазақстанның егемендігіміздің дамуына үлес қосқан, бүгінгі күні осындай қоғам құруға өздерінің қолтаңбасын қалдырған ардагерлерді дәріптеу, құрметтеу мақсатында кездесу жастармен бірлесіп осылар сондай шара жасап жатырмыз. Бұны әрі қарай жалғастырып, осындай жұмыстарды жасай беретін боламыз. Жалпы қоғамдық бірлестік Голден Қазақстан бізде көптеген жобалармен айналысып жатыр. Соның ішінде біз аға буын өкілдері, соның ішінде аталарымызға бір ерекше мән беруіміздің себебі осы 30 жылдықтың аясында барлық жасалып жатқан мүмкіндіктің оңайлықпен кемегендігін жастарға насихаттау болып табылатын. Сол ретте үлкен ардагер аға буын өкілдеріміз бізге үлкен мүмкіндік сыйлағандықтан біз жастар әркез ол кісілердің алдында шәкірт болып қала береміз. Ел мүддесін бәрінен биік қоятын өзінен кейінгі ұрпағына ұлылығын ұялатып, бір қауымға бас көз бола білген ардагерлерімізге қандай сый құрмет көрсетсек те артық етпейді. Карантин талаптарын сақтай отырып, ізгі ниетпен жүргізілген шараның арқасында қаладағы қариялар бір серпіліп қалғандай болды. Альмира Оразбай, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.